асыл дініміз ислам адамзаттың игілігі үшін сүрілген илаһи адамзаттың ар намысына нұқсан келтірмеуді Қадыр қасетін бағалауды мұрат еткен ислам шариғатынан мұслыман баласын ізгілікті таратып бір біріне құрмет іздет танытуға шақыратын көріге болады ізгіліктің бастауы саналатын құран кәрімде адам баласының көркем бейнеде жаратылғаны және осы арқылы адамзаттың абырой беделі айқындалғаны баян етілген бұл жайында исра сүресінің жетпісінші аятында алла былай дейді расында адам баласын ардақтадық сондай ақ оларды құрлықта да теңізде де көліктендірдік әрі оларды жақсы нәрселермен қоректендірдік әм оларды жаратқандарымыздың көбінен не құрылым артық жараттық делінді алла тағала екі дүниенің сардары мұхаммед пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның адамзат нәсілінен етіп адам баласын ардақтады бұл алла тағаланың адамды ардақты етуінің үлкен бір белгісі ислам діні адам баласын бір бірін құрметтеуді өзгенің ар абыройы мен мүддесіне аса үлкен құрметпенен жауапкершілікпен қарауды насихат етеді бұл турасында құран кәрімнің маида сүресінің сегізінші аятында Ай мүміндер алла үшін куәлікте туралық үстінде мықты тұрыңдар және бір елдің өшпенділігі сендерді әлсіздікке тартпасын әділдік істеңдер деп мұсылман баласын әрбір іс әрекетте әділдікке һәм тақуалыққа жүгінуге бұйырады ал пайғамбарымыз болса тіптен үш адамның екеуі біреуімен шетке тастап өзара күбірлесуден қайтарып көңілге кірбің ұялатынын сақтандырған алла тағаланың алдында әрбір жан иесі тең болған секілді асыл дініміз адамдар арасында әділеттіліктің орындалуын талап етеді алланың елшісі өзінің соңғы құтпасына шығып тұрып былай дейді адамдар расында сендердің раббыларың бір расында аталарың бір барлығың адамсыңдар яғни адам атадан таралдыңдар ал адам топырақтан жаратылған алланың алдында ең құрметтілерің құдайдан қорқандарың. сондай ақ ешбір арабтың араб еместен тақуалығы болмаса басқа артықшылығы жоқ дейді міне байқағанымыздай ешбір ұлт немесе халық өзге ұлт пен халықтан артық не кем емес артықшылық олардың тақуалық сипаттарына ғана байланысты болып келеді дінімізде еш уақытта бейкүнә адамның өміріне қауіп төндіруге оның мүлкіне және ар намысына нұқсан келтіруге болмайтын айтылады бұл сөзімізге әз пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи хадисі қоштасу құтпасына айтқан өсиет пайғамбарымыз үмметіне былай деген ақиқатында сендердің қандарың мал мүліктерің бір біріңнің үшін қастерлі дейді қол соғуға болмайды мына қажылық күніндей қастерлі қажылық айындай қастерлі мекке қаласындай қастерлі деген өсеті айқын дәлел келесі бір хадистерінде пайғамбарымыз мұсылмандар ортасында бүлік шығарып жаманды жақсылы адамдарды өлтірген адамның өз үмметінен еместігін ескертеді себебі жаратушы жаббар иеміз бізді жер бетіне солымдық жаю үшін емес көркем мәміле жасап ізгі істер атқарып жақсылықты насихаттау үшін аспанын әсем жұлдыздармен көмкеріп жер бетін сан албан нығметтерге байытқан өзіне сансыз мадақ мақтау айтып ізгілікке пайдалану үшін жаратты бейкүнә жандарға қиянат жасау өміріне қол сұғу ислам дініне тән құбылыс емес жалпы адамгершілік құндылықтарға қазық қаққан ислам дінінде бейбіт халықты қырып жою бейкүнә адамдардың өміріне қауіп төндіру ешқашанда құпталмайтын керісінше айыпталатын іс асыл дінімізде сорлық зомбылық мұсылман бауырларына қол көтеру пікірі үйлеспеген адамға қиянат жасау ағайын туғанмен қарым қатынасты үзу қоғамның тыныштығын бұзу секілді келеңсіз қарекеттер болмаған және болмайды да себебі ислам мұндай теріс әрекеттерді болдырмау үшін ізгілікті көркем түрде жаю үшін жеткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам дін насихат дейді ислам айналасын қырып жоюға аздырып тоздыруға емес гүлдендіруге өсіп өркендетуге бағытталған надандық пен білімсіздікке емес ғылым мен өркениетке негізделген дін адамзаттың өмір тіршілігіндегі ең құнды дүние оның ар намысы мен абыройы болса бүгінде еліміздің ата заңы қазақстан республикасы конституциясында да адам және оның өмірі құқықтары мен бостандықтары ең қымбат қазына ретінде белгіленген ислам дініде әрбір адамның ар ұжданын ерік бостандығын қорғауда үлкен қамқорлық көрсетеді әр адамның дербес не топтасқан түрде қоғамның діни әлеуметтік немесе саяси өміріне үн қосып жақсылыққа бұйыратын жамандықтан тиятын пайдалы іс шараларды жүзеге асыруын құптайды байыппен мән беріп қарасақ асыл дінімізде құп көрілген дүниелер бүгінгі қоғамның дамуына еліміздің өсіп өркендеуіне негізделгенін байқау қиын емес аллаға мың бір шүкір дейміз тәуелсіздікпен бірге ата дінімізбен қауыштық салт дәстүрімізді жаңғырттық аллаға мойынсұнып құбылаға бет бұрған жастар қатары жыл санап көбейіп келеді осы жалынды жас буынға дұрыс бағыт бағдар беру өз кезегінде өте маңызды іс бұл ретте жастарды жат ағымның жетегіне жібермей бабалар салған сара жолмен дәстүрлі дінімізге шақыруда еліміздің тыныштығына ықпал етуде имамдар елеулі еңбек етіп жатыр ислам қағидалары әу бастан бейбітшіліктен бастау алатын көркем насихатқа негізделген алла тағала уа пенделерім мен зұлымдық етуді өзіме және сендерге харам еттім сондықтан да бір біріңе зұлымдық етуші болмаңдар деген әмірі және де ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өз өзара жауласпаңдар деген сөзі осының үлкен айғағы болса керек тұтастық пен тыныштыққа насихаттау имамның ғана емес бүгінгі қоғамның нық қалыптасып баянды болашаққа жоспар құруын қалайтын еліміздің әрбір азаматының міндеті деп ойлаймын ал әлмисақтан өзін мұсылман санайтын жастар бүгінде һәм қай заманда да біліммен қаруланып ой жарыстырып ғылым мен өркениетке қадам басып биік мақсаттарға ұмтылу қажет өйткені ислам бейбітшілікті қалайтын сүйіспеншілікті сыр қылып бірлікке бекем болуды құптайтын алыста жақын елдердің ынтымақта өмір сүруіне мүдделі дін абай атамыз айтқандай бүгінгі буын адамзаттың бәрін бауырым деп құрметтеп сыйлап барша адам баласына жақсылық тілеп достықты жүрегіне сиғыза алатындай парасатқа ие болу керек дана бабамыздың бұл сөзі қазақ үшін ғана емес баянды болашақты ойлайтын әрбір ұлт пен ұлыстарға арналғандай адамзат қоғамындағы жалпы ұлттық құндылық адамгершілік дін мен діл жайық күні бүгінге дейін маңыздылығын жоймай келеді бұл әр заманның басты талабы өзекті тақырыбы болып қала бермек қасиетті құранда алла тағала былай дейді бір біріңе игілікте әрі тақуалықта көмектесіңдер күнәда және дұшпандықта жәрдемші болмаңдар құдайдан қорқыңдар деп бұйырады бірлігіне бекем ағайын жұртқа алыста жақын көршіге адал халық еш уақытта жаманшылыққа жол бермейді қазақ халқы мұны алтау ала болса ауыздағы кетеді төртеу түгел болса төбеде келеді деп түгел сөздің түбін осы бір түйінді сөзбенен жеткізген асыл дініміз тәңірдің рахметі ауызбіршілікте десе дана қазақ жомыла көтерген жүк жеңіл деген сол бірлікке жету үшін ең алдымен қоғамның тұтастығына қызмет қылуымыз қажет сонда ғана еліміз өркендеп дініміз көркейеді